bir iki üç meseleye toxtalıp ketkim keledi. Birinciden osu köpçilik adamlar aytadı, nege men özümdü özgertuim kerek deydi. Men özümdü kança özgertsem de jurt özgerip atkan jok. Jurt jaman, ana palenche jaman, tügenche jaman. Men solarga alay ömür sürüm kerek, men sonday boluum kerek, men öz osındaymın dep aktaydı. Buğan psikologiyada erekşe jawaptar var. Men endi onu karapayım tilde, moldar etinde jalpa kazakça aytu hareket jasayın onu bir. Psikologiyanın, psikoterapiyanın, psikiatriyanın jawabı menen bir ğılımı bir nesen aytpay. Karapayım tilde aytsak, siz kanday bolsanız özü bu dalildengen narse Kur'an'da da var, akikat. Sonday adamlardı siz özünüzge tartasız. Siz özünüzdü özgertpey, kiyiminizdi özgerte beriniz, turatın kalanızdı özgerte beriniz, jumusunuzdı özgerte beriniz, bırak siz özünüzdün ışkı jan dünyanızdı özgertpey, ömürünüz özgermeydi. Adamın bir gana köz karası bakıttı boluğa, ішіндегі жан дүние сезімі бақытты болуға себепкер болады. Өзің бақыттымын деп санаса адам бақытты. Бақытсызбын деп санаса бақытсыз. Одан басқа еш нәрсе емес. Сөзбен оңай болғанменен істе қиын дүние. Тағы бір осы сөздің жауабы бір әдемі сөз бар. Сен өзіңді өзгертіп көр дейді. Қандай қиын. Мысалы, біреулер сигаретін тастай алмай жүр. Біреулер намазын бастай алмай жүр. Біреулер арақ шарабын тастай алмай жүр, біреулер жан ұясына қарай алмай жүр, өзін өзгерте алмай жүр. Өзіңді өзгертіп көр, сонан кейін жұртты өзгертудің қандай қиын екенін білесің деген. Бұны мен айтып атқан себебім, көпшіліктің алдында жалпы қарапайым халыққа дінді түсіндіру, оны дұрыс ұғындыра білу, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның алған жолы өте оңай емес жол екенін айтқым келеді. Білесіздер ме, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның заманында сондай бір ауыр заман болды. Тарих беттерін оқысаңыз білесіздер, арабтардың заманында арақ ішпейтін адам болмайтын, көп ішетін адамдар. Одан бөлек некесіздік өте көп болатын, одан бөлек сауатсыз болатын. Араб жазирасында кітапхана деген нәрсе, мектеп деген нәрсе болмайды. Өте бір-екі шығана білімді, сондай көрген адамдар, көпті көрген адамдар болады, ал негізгі халық сауатсыз болады. 90%. 90%-ның үстінде сауатсыз болады. Зұлымдық пен күн көретін жаугершіліктің заманы. Осындай бір дәуірде сондай бір қатып қалған сауатсыз, мәдениетсіз халықты Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям келіп 23 жылда өзгертуі мысалы оған дәлел сол пайғамбарымыздың сахабасының біреуін Парсы империясындағы бір кісі келіп жолығады. Тіпті кейде оны Рум империясы деп те айтады. Рум империясында Омардың кезінде сондай уақиға болады. Бір сахабаны көп адам қолға түсіп, тұтқынға түсіп византиялықтарға. Сол византиялықтардың ішінде генералы пайғамбардың көзін көрген адам бар ма деп сұрастырып, бір адамды таптырып, алдына алып келіп сұхбат қылады. Үш күн сұхбатына тоймай қалады әлгі адамның. Ойлаңыз, иә? Өзі сонда Византия, сондай бір сол заманның мықты деген мәдениетті, мықты деген сондай бір керемет державаларының бір империяларының. Сол империя, сол кереметтей күш қуаты бар, мәдениетке бай, кітапханасы тола, діннің неше түрі бар. Сондай жерді көрген генерал, пайғамбардың көзін көрген сахабамен үш күн бірге сұхбаттасып отырып, тоймай қалады. Оған барлық нәрсені ұсынады. Бірақ менің жанымда қал, менің досым бол дейді. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның мектебі. Білдіреді. Ол мектеп жайлы иншалла біртіндеп ашып түсіндіреміз. Бірақ менің айтпақшы болған ойым, құрметті бауырлар, пайғамбарымыздың алып келген жолы бұл адамды бақытқа жетелейтін, рухани байлықты көздейтін жол. Осы нәрсені ұмытпасақ, біз
рухани байлыгыңызды даладан, ау, өзіңіз білмейтін жерден іздеместен, бәлки осы ата-бабамыздың діні, ислам дінінен іздесек екен деген ниетім бар.